Бүгін халықаралық қарттар күні. Мерекеде Шығыс Қазақстандағы қариялар құрмет пен қошеметке бөленді. Өңірде мерімділік айлығы жарияланып, жастар мен әртүрлі мекеме ұжымдары қарияларды құттықтауда. Өскемен қаласындағы нөмірі 44-ші қазақ мектебінің оқушылары Бижамал Шағиеваға гүл сыйлап, жылы лебіздерін жеткізді. Сонымен қатар 103 жастағы кейуананы қалалық әкімдік қызметкерлері де құттықтады. Бижамал Шағиева Сұрапыл соғыс жылдарындағы ерен еңбегі үшін көптеген төсбелгілермен марапатталған. Соғыс аяқталған соң ұзақ жылдар бойы ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істеген әже бүгінде 3 баласынан 8 немере, 16 шөбере және 4 шөпшек сүйіп отыр. Қазір Өскеменде жасы 100-ден асқан осындай 8 қария бар. Біздің көрген күнімізді сендерге көрсетпесін. Қарындарың тоқ болсын, киімдерің көп болсын, балаларым. Күлі халқым аман болсын.